С чем сегодня пришли? С какими чувствами, с какими мыслями? Кто хочет, тот и начинает. Всегда начинаю. Вот почти бір ай болды ғой. Бәрі жақсы, семьяда тоже, с мужем отношения тоже жақсы. Прям мен не айтсам, соған келіседі. Я деп. Енеммен тоже қарым-қатынасым. 2 жылда вообще смс деген нәрсе жазбаған. Өзі жазып, енем қалың қалай, не істеп жатсың, балалар қалай деп прям приятно было мне. Потом күнде өзім жазатын болдым, қалыңыз қалай. Бәрі жақсы. Тыныштық, и күйеуімнің де жұмысында, мысалы, бұрында бір нәрсе бастайды да, аяғына шейін апармайтын, берекесі болмайтын жұмысыныңшы. Бір план құрады да, ой деп қорқақтап кері қашатын. Осы жолы үлкен жүк көлігін сатып алды. Сатып алғанда алды. Жер алды. Енді үй бастаймын деп прям бар ғой. Әрең ұстап тұрмай, дыр-дыр. Мысалы, бәрі күшті. То есть это вот, скажем, в целом 2 месяца, как вы ходите сюда на терапию, и получается... Менің ішкі состоянием бәрі байланысты екен ғой. Әйелдің жаны тыныш болса, үйдің бәрінде тыныш болады екен да. Соны күйеуім де мойындады ғой. Енді қазір менде тек басқа проблема жоқ болғаннан кейін ба, тек өзіммен өзім внешний видыма алса беріп жатырмын, лишний салмақпен ғана. Бітті сол проблема менде болды. Басқа жоқ. То есть у вас, получается, ваши внутренние изменения, позитивные, чисто внешне превращаются в машину, в участок, в дом, да? Да. Сон, я удивлена даже сама. Да, окей. Ну, как помню, вот 3 недели назад после терапии было хорошо, я на праздник сходила, но на следующий день, как только начала тесный контакт, мы должны были какие-то дела с мамой решить. Ну, она, как обычно, любит иногда, не сказать покритиковать, но сказать какие-то свои комментарии. Но я очень там злостно отреагировала на это. И только, знаете, вот нахлынуло вот этот вот какой-то непонятный вот гнев, когда ты вот, бывает, что уже все, уже, меня это все достало. А все время я, оказывается, просто оглядывалась. Бывает какой-то, у меня такой флешбэк был, как будто я оглядываюсь, у меня все вот льется какой-то чай. Я не знаю, как мне показалось, что это кисешка, а у меня как будто из кисешки льется чай. И поняла, что просто на самом деле она что-то говорит, и я со временем делала так, что я этого не замечала. А потом на следующий день я начала просто, когда мы разговариваем, просто вникаться в ее слова. Поняла, если бы я каждый раз вникалась и обижалась на эти все слова, я, наверное, если бы это был другой человек, кроме мамы, я бы перестала даже с первого раза переставать общаться с этим человеком. И да, довольно-таки бывали моменты, что это тяжелые слова, а я просто этого отникивалась, говорила нет, а потом думаю, блин, это же, на самом деле, если это внушать себе каждый раз, это тяжело же. Я всегда думала, что мне нужно такое, знаете, чтобы мама была благодарна, чтобы она сказала, ну, оказывается, мне это не нужно. Я просто уже, мне это не нужно. Я просто, такое-то, знаете, как будто я... Может, отделились? Ну, я думала, что я хочу работать отношения мамы, я пыталась, я там всякие краткосрочные консультирования, нейрографикой занималась. А потом я думала, что я просто принимаю маму такой, какая она есть. Я не хочу ничего. Вот. Она моя мама, и она дала мне больше, чем она что-то взяла из моей. Вот что-то она во мне, именно самоуверенности, наверное, уверенности в себе она во мне чуть-чуть подкосила. И, знаете, я начала после этого, вот, после терапии, 3 дня у меня была сильная мигрень. Я вспоминала, и мне хотелось все время плакать. Я не спала до 3 часов ночи, потому что одно воспоминание, еще одно воспоминание, и от этого прям кому в горло, и вот нервная система перегружена, и не могла уснуть. Я все вспоминала и вспоминала, но знаете, вот из детства вспоминаю одну историю, что я начала гордиться собой. Допустим, в 4 классе я разбила копилку и купила всем подарок. Ну, так как
была небольшая сумма, когда делишь на 4, получается не такая большая сумма. А когда я принесла, мама сказала, ой, это же Қытайдың заттары, ой, сынады қалады. И тогда я думала, да, она права, потому что это же китайское, надо было сильно умнее думать. Надо было дать маме, она что-нибудь такое купила большое. А сейчас я думаю, намерение 4-классника, который хотел всем купить подарок, я думаю, блин, какая классная была. Просто никто не оценил это время, вот это мое намерение. Я там так горжусь, что я настолько была такой умной, мудрой, что... Доброй. И я такой, так загордилась. И таких историй было очень много, я думаю. Просто не было родителей, которые... Не просто они были другим озабочены, и не было времени, чтобы уделить на мне внимание. Своими тараканами они больше занимались, да. И подростковое время я просто, знаете, вот металась в сторону, потому что я все вспоминала, вот флешбеком еще приходила. Просто мне нужна была вот хотя бы раз в неделю со мной поговорить, что со мной происходит. А я металась, то хотела быть религиозной, то не религиозной, думала нигилист, не нигилист вообще. И кто-то сказал, кто-то поддержал, сказал, вот твой путь, вот. Наверное, внимания мне не хватило. Тут они не отдали внимания того, что я хотела. У меня есть, конечно, претензии, но от этого сейчас ничего не изменится. Вы сами стали себе внимание давать? Наверное, да. Вы сами себя поддержали, сказали, молодец, 10-летняя девочка. Да, я очень в этом плане с собой... просто есть какой-то, вот знаете, но, блин, мне так обидно, не из-за того, что вот претензии, а вот обидно, что просто так хочется сейчас вот взять и так говорить, блин, это твои родители, просто у них тараканы, это дело не в тебе. Просто кто-то сказал, что дело не во мне. А я все время думала, что... Есть чувство, я думала, что родители делают мне одолжение, которое я никогда не смогу расплатиться. Я думала, блин, я им должна, просто априори, потому что они родили меня на этот свет, который я не расплачусь. Сейчас думаю, блин, просто надо было просто, кто-то сказал бы, не в тебе, а я искала в себе. Они не спрашивали вас, хотите ли вы в этой семье появиться? Это, знаете, вот плюс то, что у меня мигрень исчезла. Это... Перестали наказывать себя. Да, вот это. И самокритичность, вот честно, вот уровень самокритичности очень... Я не скажу, что она полностью исчезла. Потому что раньше, когда я бежала от матери, не хотела, не хотела меньше контактировать с ней, у меня такое бывало, что вот эта вот критика вселилась во мне, и я себя даже на мелкие вещи начала критиковать. Я не понимала, почему я так делаю. А сейчас, когда мне приходят мысли, я себя контролирую, я говорю, нет, мы не знаем реальность, хватит себя критиковать. И от этого становилось легче, что от того, что ты себя не критикуешь, ты себя больше любишь. Да, вы перестали себя ругать, перестали себя наказывать головной болью. Да, но, знаете, у меня есть от этого годами просто лилась. Я знаю, что мама видела на меня протеже свой, хотела видеть, что я была классная, но вот эти вещи, которые она подтачивала, делала, это меня прям вселило в меня большого критика внутри меня, особенно самого себе. И вот хочу над этим дальше работать. Я поняла, в чем надо работать. А еще один момент. Помните, вы сказали, что оцените друг друга по 5-бальной шкале. Я одному поставила 3. И это не мешало мне жить. Я думаю, почему? Я же не тот человек, который ставит. Я такой, честно, вот всегда хорошо ставлю. Почему я ей 3 поставила? Потому что она была услужливой. Я всегда борюсь со своей услужливостью. Я всегда хочу одобрения, хочу быть полезной. И меня это бесило. Я всегда, когда я хочу даже незнакомцу, которые не просили о помощи, помочь, я всегда сейчас останавливаюсь, потому что это в то же время бессознательно. Первая реакция, я хочу помочь, потом я себя останавливаю. А первое время я же не знала, что она здесь работает. А видя ее услышать, это меня прям подтачивало. Думаю, блин, это же нельзя так делать. А еще почему... То есть, оказывается, это вы себе ставили. Это я себе ставила, да. А еще почему я ей поставила? Она сказала, чтобы ставить 4 себе, она должна была прочитать книгу про тайм-менеджмент. Я говорю, и все? И 3 и 4 между ними просто одна книга, и у меня вот этот внутренний критик, это так нельзя, это так быстро не проходит. Я думала, я поняла, почему я ей 3 поставила, потому что это претензии самому мне себе. Это большие претензии.
И мне стало легче, я хочу вот над своей самооценкой больше поработать. Не хочу критиковать себя, больше хочу любить себя. Ой, долго дали. Интересно. Что есть, то есть. У меня все хорошо. Сказать, в принципе, не о чем. Кроме того, что, если честно, вот когда я отсюда выхожу, за ворота выхожу, я все обнулился, про все забыл и иду домой. Ну, вопрос был задан мною, с какими мыслями, с какими чувствами вы пришли. И вы ответили, у меня все хорошо. А теперь да, ответьте, все, а что вот именно у меня хорошо? все хорошо. Ну что это все? Ну, не знаю, так много уже, как бы правильно сказать, не задумываясь ни о чем. Вот что вы вкладываете в это все хорошо? Просто расшифруйте. Ничего. Просто как наслаждаюсь жизнью, просто хожу и все. Наслаждаюсь жизнью. А какой стороной жизни? Что именно в вашей жизни такого, что вы наслаждаетесь? Ну, то, что у меня дети постоянно рядом, мать моя рядом. То, что они улыбаются, здоровы. Ну, в принципе, все пока. Пока больше его не вижу. Окей. Как так? Вы вопрос поняли? Мен бұл жаққа келгенде тек өзімнің проблемаммен келген, өзімді табу үшін, өзім дұрыс жолда жүрмін ба, өзімді табу үшін. Өйткені шынында да мен бұрын өзімнің жақсы көретін Райханды жоғалтып алыппын. Қазір сол қайтадан келді. Мен ойлағанмын, мен өзгердім деп. Ата қасымдағы жұмыста да ешкім маған өзгердім деп айтпайды. Ал мен болсам бұлай жан дүнием бәрі тыныштық, рахат. Ешкім айтпайды маған өзгердім деп. Сөйтсем өзімнің жан дүниемді білмеймін да құлттап былай тастағанмын да. Ал қазір прям ашылды. Бұрынғы Райхан келді қайтадан. Сол өзімді жақсы көретін Райхан, сол өзімді тауып алдым. Өйткені қуаныштымын, өйткені өткенде айтып едім, 24 жыл бойы жолдасыммен проблема болып, мен оны жақсы көрмеймін деген сияқты болатын да. Ал қазір ой, мен оны жақсы көріп кеттім десем, жоқ, мен оны жақсы көрген екенмін. Оған айтам қазір, мен осылай болды ғой, мен сені осылай жақсы көрдім ғой десем айтады, менде ешқандай күдік болған жоқ дейді. Мен өзімді жоғалтып алған екенмін да. Ата қасындағы ешкім, балаларым даже маған өзгердім деп айтпайды. Ал мен болсам рахат бір ұшып жүрген адам сияқты бір рахаттанып жүрмін. Одан кейін менде сабырлық пайда болды. Күйеуімді до конца тыңдай аламын. Бұрын кішкене ұнамай жатса, уже резко ответ беретін де, жаңағы сөзін бөліп жіберіп, мына сенің жерің дұрыс емес қой деп та. А қазір до конца тыңдап, егер ұнамаса, ертесі күн айта аламын, ол дұрыс емес жерін. Сондай бір сабырлық пайда болды. Өйткені сіздің қасыңызда отырған өзі маған андай сабырлық шақыра ма, білмеймін. Кішкене шындай айтқым келіп тұрса, осы жерде, осы нені не қыламын, есіме түсірем, сол кезде бір тыныштық, сабырлық, сондай бір маған бір күшті. Одан кейін достар пайда болды менде. Бұрын достар деген менде андай болатын. Бүкіл жан дүниемді шығарып қоятын сияқты қорқыныш болатын. Ал қазір қорқыныш жоқ, спокойно сөйлесе беремін достарыммен, бәрін білмеймін. Ешқандай жасыратын ештеңем жоқ. Видите, если вы вернулась личность, вернулась я. А как только есть я, то я требую друзей. Сондай, олар да маған дос болайық, енді өмір бойы дос болайық деген сияқты ұсыныстар айтып жатыр. Ризамын. Бұрын қорқатынмын, даже достармен осылай бөлісуге қорқатынмын. Ал бұл жақта білмеймін, маған рахат қазір. Это еще о доверии. Вы раньше людям не доверяли. Я сондай шығар. Прям сондай бір 24 жылым бос кетпепті менің. Бұрында осы өмірді сүріп жүрген екенмін. Просто бір жоғалтып алыппын өзімді. Қазір қайтадан сол Райхан. Ешқандай басқа Райхан емес, өзім қайтадан келіп. Сондай сезім прям күшті. Сондай рахат. Достарым деп жатыр ғой, менде керісінше де соңғы ең жақын құрбым болатын. Сонымен даже ара қатынасын үзіп кетті резко.
барлық керісінше достарым азайып кетті ше жан жағынан. Маған даже олармен бүйтіп телефонмен звондап сөйлескен де қызықсыз болып қалды да. Маған тек жаңағы күйеуіммен бірге жүріп, сонымен бір жерге барып қыдырып, сонымен бірге шай ішіп отырып, сол қызықты болып қалды почему-то. Муж стал другом. Единомышленник. И потом друзей же много не бывает. Это были просто знакомые. Приятели были. Или бәрі семейный болғаннан кейін уже қалып кете ма, соны таңғалып жатырмын. Соңғы подружкамның өзі бір ара қатынасымыз үзіліп кетті да, бір анда-санда бір звондап кездесіп істейміз. Раньше күнде WhatsApp-пен жазып, күнде звондасып, бүйтті, сөйтті деші. Қазір ешкімнің өмірі қызық болмай қалды маған ше. Бұрында даже өзімнің абысындарымның бір жетістікке жетіп қойса қызғаныш тұратын менде ана мен бірінші болу керекпін ғой, неге менде жоқ деп алатынымда күйеуімді кінәлай беретін. Сен бүйткенде біз бірінші болатын едік, сен сөйткенде біз тағы бірінші болатын. Соны былай ойлап қараймын да, өзім оказывается ол дұрыс емес, қызғанғаннан ештеңе өспейді. Ол әйтеуір өзінде болып тұрса сенен сұрамайды ғой, менен сұрамайды ғой, ең болмаса өзінде болсын деп ше. Содан кейін жаным тынышталды. И қазір күйеуімде, оказывается, осы уақытқа шейін внимание, подарок сұрай береді екен да, сен маған ананы сыйламайсың, сен маған алтын сыйламайсың деп, соны интернеттен психология жайлы оқығандарынан да түсіндім да, что оның вниманиясының өзі үлкен, ер адамның вниманиясының өзі үлкен подарок екенін. Қазір айтамын ғой, мен деуге барып келейікші, анда барайықшы, апарып келеді, барлық жұмысын қояды да, апарып келеді. Күшті. Сол күшті. Итак, вы помните, что сегодня у нас завершающая сессия. О чем сегодня хотели бы вы поговорить? Вот, как мы в начале второй сессии говорили, что вы же сказали шаги, которые... И вот переступила в свой шаг, я вышла из декрета, в помощь идут моя свекровка, которая присматривает. И сейчас у меня такой комплекс, что все шагнули вперед, а я в этот период, я не знаю, кажется, осталась. И мне кажется, что я ничего не помню. Я хочу сменить профессию, у меня есть диплом, и я кажется, что я недостойна этого диплома. Вот все эти, не знаю, в этом мне как будто скажут, что, блин, вы недостаточно хороши. Мне, не знаю, мне такой страх, что я отстала от всего. И прям переступать это вот так. О какой именно сейчас работе или профессии вы говорите? И про HR. Именно я вторую профессию взяла целенаправленно, чтобы поменять свою сферу. Через год работы я поняла, что это не мое. Я целенаправленно училась 2 года. Потом после ребенка. На самом деле я сбегала этой ответственности и думала, ребенок что-то поменяет. Но опять же, сейчас я понимаю, что я опять же сбегаю. Тот же еще раз взять ответственность на себя, еще раз шагнуть. Но и все-таки мне кажется, что я должна еще что-то отучиться где-нибудь. Если я что-то отучусь еще где-нибудь, и еще какое-то знание возьму, у меня все будет хорошо. Совершенству нет предела. Поэтому где-то что-то уже вы можете зарабатывать, работать. А все остальное попутно. Ну, я понимаю, но вот этот комплекс, что вот честно, как будто за это время, эти период декрета все выветрилось, как будто я ничего не знаю, ничего не помню. И умом я понимаю, что это какая-то деструктивная мысль, но это, она мне говорит, ну давай чуть-чуть потом. Окей, вы, наверное, представляете сейчас кого-то на работе. А кто вам скажет, вот ты все забыла? Будущие работодатели. Ну, сказать то, что, блин, ты не настолько компетентна, как твои бумажки о тебе говорят. А что именно? 1, 2, 3, 4, 5. Перечислите. Что именно вы забыли? Я владела в совершенстве несколькими языками, но я сейчас иногда глупые, легкие вещи я забываю, не знаю. Кажется, если мне что-то спросят, как будто я скажу, блин, что-то я забыла. И все, что я обучалась, всему, что я обучалась, мне кажется, что выветрилось какое-то. Знаете, если мы не пользовались столовым прибором, он может даже заржаветь где-то там. Ну, достать его,
почистить, помыть. Я вот думаю, может, надо о чем-то еще раз вникнуться, может, еще раз обучиться. Я вот понимаю, ну всю жизнь я вот это все время пытаюсь учиться, все время это какой-то вот, знаете... То есть это вы сами себе не позволите вот пойти устроиться на работу? Вы какого-то работодателя придумали. А если работодатель скажет: о, резюме хорошее, все, завтра выходите на работу, как тогда? Наверное, я буду бояться, что когда-нибудь они узнают, что я недостаточно компетентна. Ну, когда-нибудь это когда? Я не знаю, в процессе работы. В процессе работы всегда есть что-то. Но то он и начальник, что должен критиковать. Это плохой начальник. Ну, знаете, вот я боюсь, что они сделают выбор в пользу меня и скажут: блин, что-то не то. Вот. Я честно понимаю головой, что это не надо, это неправильно, но вот какой-то вот голос говорит. Окей, с тем же работодателем тогда поговорить. Можно я месяц у вас бесплатно стажировку пройду? Как такая идея вам? Стажировку? Ну, знаете, вот дело, мне кажется, даже не в принципе в стажировке, в процессе, а мне кажется, дело в том, что я прячу что-то, и я боюсь, что кто-то их обнаружит. Даже в период стажировки, я не боюсь стажировки, я могу... Хорошо, а что вы прячете? Не знаю, я собственную некомпетентность, что ли. Вот. Странное чувство. Вот я и говорю, я понимаю умом, что это не так, но мне кажется, что те люди, которые будут... Вы говорите про страх. У вас страх разоблачения. Да, разоблачение, да, разоблачение. Так, дальше идем. Вы над чем сегодня хотите поработать? Я что-то выпал отсюда. Куда вы бежали? Где вы были все это время, пока мы тут разбирались? Просто ни о чем не думал. Я даже не знаю, о чем бы я хотел поговорить. Просто, наверное, хотел бы послушать еще раз мнение людей, как они, кто как переживает. Когда я слушаю, когда у кого какие проблемы, мне кажется, собственные проблемы маленькими и незначительными. Ну почему? Вы сейчас слушали как раз по работе, а вы, я помню, приходили как раз у вас сложности были тоже по работе. Ну, у меня сложности с работой, ну, как бы остались, но я просто сейчас ими не заморачиваюсь. Есть, пройдут. Ну, продолжайте работать. То есть вам тогда все равно, о чем мы сегодня будем говорить? Да, любую тему поддержу. Постараюсь. Мен айттым ғой, барлық проблемам ұмытылып кетті, тек артық салмақ. Қазір бұрын көйлектерімнің барлығы кең тұратын еді, 44-ші размермен. Бірінші бала босанғаннан кейін 46-ға көтерілді. Енді қазір 3-ші балам босанғаннан кейін салмағым 76 килограммға дейін өсті. И мына кіші балам ембей қалды менде. Сүт шықпай, содан ембей қалды да. И қазір басында өзімді кінәлі сезіндім соған, прям переживать етіп, сүтпен шайды да ішіп, анантты жеп, орехын түртірін жеп, содан кейін личный терапиядан, о кезде Райхан апайдан өтетінді, айтты да: успокойся, өмір сол жерге келіп тоқтап қалған жоқ деп басылдым шы. Прям өзімді кінәлі сезініп, тамақты жеген кезде, суды ішкен кезде прям анандай тығатымын ғой шы. Бір күні тойдан келіп, опять салмағымды қарай қалсам 76. Менде паника басталды. Оған дейін мән бермеппін артық салмағыма. Сол кезде весыдан 76 деген санды көрген кезде бітті. Одан кейін ПП-ға отырдым. 68 килограммға дейін тастадым да, арықтадым. ПП-ны қойып, хотя бы 68-ді ұстап тұрайын, кішкене бір резко тастауға да, скачок жасауға болмайды, 15-20 килограмм. Стоп жасайынсам, қайттан 70-ге көтерілді. Енді менде айнаға қарасам, ненависть к себе, жек көріп жатырмын өзімді ше. Вроде бетімді жақсы көрем, бірақ складкаларымды қарасам жылағым келіп, өзімді кәрі сезіне бастадым. Уже 31 күн өзімнің туған күнімде, мен туған күнімде осындай семіз болып қарсыламын. Ішімдегі складкаларды айттырмын ғой, өзімді жек көріп кеттім, внешний видімді. Өзім мінезімді жақсы көрем да, всегда везде
бір центр внимания болып жүремін да, мен жүрген жер дауыл болып жүреді да. Ал қазір ол басылып қалды ше. Елдің көзіне бүйтіп көрінбеуге, кішкене суреттердің өзіне бүйтіп қырдан түсуге. Сол ұялып жүрмін ше. Айтып киімдерім бәрі кеңейіп кетті. Кең киюге тырысамын. А сколько вы хотите теперь? Какой ваш идеальный вес? Мен идеальный вес менде всегда 55 килограмм болатын. Это в каком возрасте было? До рождения первого сына. Одан кейін 58 болды. Соны ұстап тұратынмын всегда ше. Вот осы үшінші баламды босанғанға дейін салмағым 58 килограмм. И как сейчас вы думаете, зачем вам нужен лишний вес? Лишний вес па? Білмеймін, соны таппай жатырмын өзімде не үшін. Ну, например, вы кормите все еще своего третьего ребенка. Нет, он... Внутри вас он. Он же отказался от вас, а теперь вы его кормите внутри вас. Әлі до сих пор өзімді кінәлі сезінемін, балаға смесь берген сайын кінәлі сезінемін. Басында ойбай, бәленбай ақша кетеді ғой смеске. Біріншіден ол денсаулығына пайдалы емес, екіншіден мыңғырық сумма кетеді оған, екіншіден оның денсаулығына каждый раз стерилизация деп. Қазір успокоиться етіні бәрі тынышталды, спокойно смесь алып берем. Бірақ енді ол қойды да өзіммен басталды. Айнаға қарағым келмейді. То есть, если он отказался от вас, вы теперь тоже от себя должны отказаться, да? Білмеймін. Такая страшная, безобразная прокатица. Семір баратқан сияқты. Күйеуім бұрын қалжыңдайтын, сен мынандай семіз әйел болсаң деп ше, бүйтіп ұрыс-ұрыс беретін. Сосын қазір күйеуім ұрсам, сен сонда арманның орындалып жатыр деп ше. Он, может, действительно вы хотите стать такой, какой он вас хочет видеть? Семіз болғым келмейді. Жоқ. Надо искать какую-то причину. Да, вроде бы сейчас на него и злиться перестали. А почему тогда аппетит большой? Аппетит дейтіндей прям, наоборот, сдерживаю себя, аз. Поэтому ауадан семіріп жатырмын, жұтқан ауадан семіріп жатырмын ба деймін, да? Нет, у многих людей, у кого пищевая зависимость, искаженное восприятие. Менде... Они думают, что они мало едят, на самом деле достаточно едят. Сладкое, тәттіні көп. Тек тәтті. Тогда, значит, символически. Что сладкого, символического вам не хватает? Работа, признание, чего еще? Вроде с мужем наладили уже все, с ним сладкая супружеская жизнь. Синежская сладкая жизнь. С кем еще? Где нету сладости? Зачем вам нужна сладость? Мен әлі өзімді 100% реализовать ете алмай келатырмын. Өзімді көрсете алмай келе жатырмын ше. Наверное, содан шығар. Ну, тоже так же. 1, 2, 3. Где, как будете реализовывать себя? Қазір бүйтіп пландар құрып қойдым да. Жаңағы киім тігумен айналсам деп, жаңа менде тігінші қыздар бар. Соларға ақша түсу керек та, маған соған машина алып берем, продажамен мен айналсам интернетпен, а олар тек тігеді деп ше. Бұрында клиникпен айналыстым да, мен 2 жылдай табысым жақсы болды. Кейін оны бала туғаннан кейін қойып кеттім. Қазір ол жұмыспен айналыссам, ответственность да, ол клиентке, мысалға, көбісіне мен жіберген қыздар, мысалы, өзінің жұмысы болмаған, мен всегда контроль жасап тұрғым келеді да. Хоть это однокомнатная квартира болса да, бүйтіп біреуді жібере салмаймын, мен үстінен барып өзім бүйтіп тексеріп жүретінмін ғой всегда. Қазір олай істей алмаймын да, и клиникті сол үшін қойып кеттім. До сих пор мен клиенттерім звондайды маған ше. А почему сейчас не можете так сделать? Не доверяю адамдарға ше, өзімнің қол астымдағы адамдарға. Тогда это же у вас. Таза істемейтін сияқты. Да, вот не доверяет себе, все еще считает плохой работник. Вы не доверяете другим, считаете, что они плохие работники. Мен ғана пысық, мен ғана қызы. Я помню, вы говорили, у вас тогда был хороший доход. Да, доход. И тогда, значит, квартира в Казахфильме быстрее будет. Тогда что, не нужна уже квартира? Выше Аль-Фараби. Қазір тыныштық болғаннан кейін ба, қазір іздендім да осы уақытқа шейін. Үй сатып алу керек деген менде всегда сол тұратын да. Ол керек емес екен маған үй іші. Я готова на съемных квартирах жить. Бір чемодан болса, вот киімді алып жүре береді екен. А просто үй маған керек екен, чтобы меня признали. Вот бәленбайдың қызы, бәленбайдың келіні өзі үйді алды деген ше.
содан кейін тынышталдым менше, это проблемамды қойдым. Әйтеуір 20 жылдан кейін алып жатыр ғой елдер деймін да, мен бөлек шыққаныма 2 жыл болды, уже үй алам деп жанталастым деп ше. Окей, а где еще тогда реши? Үлкен балам қазір мамам үйінде да, үйге қайтпаймын дейді. Маған приятно, что мамама қарай жақын да, нағашыларына деп. Бірақ внутри себя өзімді кінәлі сезініп жұмсағаншы. Мен, может, оған дұрыс қарамаймын, дұрыс внимание бермейтін шығармын, содан кейін ол менен жүр үйге алып кетейін десем, жоқ, бармаймын. Сендер мені жұмсайсыңдар деп қайтпайды үйге. Ну да, потому что двое же за ним. Да. Поэтому, может быть, наоборот, за него порадоваться, что тогда у него детство там продлевается. Чего не порадоваться вместе с ним за него? Менде мамам өзі психолог болғаннан кейін айтады да, вот сен балаң қашып жатыр, ол оказывается ыдысты да күшті жуады екен, за собой игрушки убирает деп мама мақтайды да. Мені кінәлайды, сен бүйтіп жатқан жоқсың, бүйтіп айтуға болмайды. Сен, может, содан кінәлі сезінемін өзімді ше. Главное, что сыну хорошо там. Я, ол мен всегда армандағам солай біреуге ответственность балам бер қойсам деп. Бірақ қазір солай болған кезде өзімді кінәлі сезініп тұрмын. Ну, то есть это тогда ваша задача на будущее. Это же за 5 минут не делается, да? Построить душевный мост со старшим ребенком. Ол бүткіл эмоциясын спокойно айтады, ощущениясын бәрін ше. Мен саған ренжіп өлемін, ашуым. Қазір не үшін үйге барғым келмейді десек, сен маған светті өшірткізе бересің дейді, жұмсайсың деген ғой. Сондай. Итак, если вы наладили отношения с ним, как тогда? Тогда сладкая жизнь? Мен бір нәрсе жетіспейді бәрі, я сама не понимаю. Что не жетіспейтін өзім уже түсінемін. Бірақ не екенін таппай жүрмін соның әлі. Окей, ищите. Так, у вас как теперь? Менде бәрі жақсы, прям білмеймін енді күшті десем де болады. Енді бірінші кездесу маған өте қиын болды. Одан кейін жеке терапияға барып, ол мені шештім. Бір андай қатты ескі жараның орны ашылып кетті. Бірінші терапиядан кейін оны шештім. Екінші кездесуден кейін анам мен ара қатынасымызды тағы да жеке консультацияға барып оны шештім. Содан кейін мен жан дүниемде прям тыныштық, қазір прям жан дүнием тып-тыныш, рахат, любой нәрсені, мысалы, күйеуім бір нәрсе айтса, мен айтып отырмын, до конца тыңдай аламын. Спокойно, мындай. Агрессия жоқ. Балаларым бір нәрсе айтса, спокойно тыңдай аламын. Үй шашылып жатса, бүйтіп қарай аламын. Бұрын соның өзі маған прям шыдай алмайтын едім. Қазір спокойно. Білмеймін, жан дүниеме тыныштық орнағаннан кейін маған бәрі күшті. Қазір любой нәрсені шеше алатын сияқтымын, любой нәрсені ойлана алатын сияқтымын. Спокойно андай, тыныштық менің жан дүниемде прям тыныштық, прям күшті. Сондай. Если подводить итоги всему, что вы говорите, то, конечно, на сегодня вы многое поняли, да, многое осознали, и основные душевные раны, болячки, конфликты, они решены. Но вы понимаете, что 5 задач решили, это есть не все. Да, то есть если решили в личной сфере, то теперь надо решать в производственной. Если решили на работе, то, наверное, там в доме что-то. Если даже в своей маленькой семье решили, есть у нас большая родовая, там надо решать. То есть совершенству нет предела. С Инешкой решили, с мужем решили, вот теперь, получается, с ребятишками надо решать. Да. Ну, вот. И я думаю, это ваши задачи на будущее. Потому что мы за 5 сессий мы не можем тут абсолютно все и вся решить. Но, как вы говорили, да, выбрать направление главного удара, то есть направление верное. Если вы идете по этому пути, то, скорее всего, вы придете туда, куда вам нужно. Если вы шли налево, если вы шли направо, на распутье, теперь вы выбираете то, что вам нужно. Это может быть действительно снова налево, это может быть снова направо. Но самое главное, что вам легче идти. И вам, как вы сказали, там, поется и пляшется на этом пути. И сегодня я предлагаю все-таки завершить нашу общую работу. И в конце я общий вопрос вам всем задам, а сейчас я предлагаю вспомнить все-таки то, что портит наше настроение, то, что портит нашу вот, там,
или вашу уверенность, самооценку. Это все равно конфликты с кем-то. Это конфликты с важными людьми, со значимыми людьми. Ну, то есть, если вы сейчас сюда ехали и там с кондуктором в троллейбусе или с таксистом поругались, ну, это муха залетела, муха вылетела, это не тот конфликт. Все-таки вспомните еще раз конфликт с кем-то из близких. Например, вот вы рассказывали, да, 3 недели назад там с мамой, получается, надо бы все равно шлифовать отношения с мамой еще раз. Может быть, вам поэтому маму взять. Все-таки чаще всего вы о ней говорите. С детьми и с мамой хорошо, но если у вас на работе не получается, может быть, тогда на работе кого-то возьмете, чтобы там что-то такое сдвинуть с места. Знаете, иногда вот люди у меня решают вопрос, там тендер не получается. Да, а почему тендер не получается? А вот ищем, а потому что там есть какой-то человек, и вот именно личная неприязнь, и не проходит тендер. Что-то такое поищите, возможно так. Ну, возможно, из родственников кто-то, кто настолько вы отягощены все равно семейными отношениями, что ну, нет сил полностью уходить в работу и делать какие-то проекты свои. Пока подумайте. Поэтому что вы возьмете? Подумайте тоже. С кем еще какие-то контры, может быть. Братом на своего комлалата. Это что-то уже может быть легкое, уже это не те 5 Последний конфликт, да, или прям есіме түскен. Да, то, что вы вспоминаете. Пока подумайте, и вы, да, подумайте. И кто готов? Мен айтсам болады ма? Да. Соңғы рет енемнің туған күні болды. Біз үйде 3 абысынбыз, иә, средняя, старшая бар. Мен группа создавать еттік та, үлкенімен ақылдастық, енді ененің туған күніне не берейік бірігіп, біз үлкен бірдеңе алып берейік, шамамызға қарай, біздің ауызбіршілігімізді көрсін ол кісі дедім. Содан үлкен абысыным келісті. Содан мен группа аштым. 3 келінге абысындар деп группа аштым да, жаздым. Үстіп енеміздің туған күні келе жатыр, бірігіп бір нәрсе алып берейік, ақылдасайық үйдегі жігіттермен депші. Содан кішісі жазды. Кішісінің күйеуі Америкада да, табысы жақсы, состояниесі бар да енді. Содан абысыным жазды да, мен тек қымбат зат жазам ғой деді. Ну, енді біздің де жағдайымызға қарай отырып, сен айт ойыңды дедім. Содан давайте 50 000 теңгеден шығарайық та, 150 000 теңгеге бір комплект алып берейік деді. Сосын жарайды дедім. Содан мен жолдасым айттым, осылай 50 000-нан шығарайық та, бір комплект алып, үлкен қайнағыма берейік, сол кісі түнгі 12-де барып, поздравить етіп, тағып берейік дедім. Сөйтіп едім, кіші абысыным, ладно, менің Каспийіме лақтырыңдар ақша. Мен ертең барып алам, өйткені суббота, воскресенье алтын істемейді деді. Ладно деп, и ол асықтыра берді. Бізді тез тастаңдар депші. Сосын күйеуім айтып едім, мен таңертеңге дейін тауып беремін. Неге ол айта береді депші. Сосын мен абысыма да айттым да, тауып береді, асықтырма деп. Сөйтіп едім, ола жарайды деді. Ертесінде ақшаны саған аударайын ба, мына номеріңде ма счетың деп жаз дедім. Мен қазір базарда жүрмін, алтын сататын жерде. Біз енем бір сөзінде айтатын, алтын браслет алғым келеді. Өйткені ол кісіде комплекттер бар да, браслет. Мен ойладым, 150 000-ға жақсы браслет келеді ғой депші. Сондай браслет алып берейік, енем өз сондайды армандап жүрген дедімші. Бір сөздерінде айтып қалатын енем всегда, мынандай браслет болса. Ну, давайте конфликты, так? И ол кісі абысыным айтты да, мен уже мына комплектті алып қойдым деді. 165 000-ға мына комплектті алып қойдым. И жіберсеңдер ақшаны жіберіңдер, жібермесеңдер мен өз атымнан саламын депші. Жарайды, жіберейік дедім. Бірақ мен бүгін кешке құттықтаймын. Бүгін кешке барып құттықтаймын. Ал туған күні 3 күн болатын әліші. Қосылсаңдар, қосылмасыңдар, мен кетіп бара жатырмын деді. И маған прям бар ғой, сол өзімді тағы да бір кем сезініп қалдым. Көңілім түсіп, прям ішім бар ғой. Ай, бір жоқтық-ай депші. Прям ішімде бүйтіп мысықтар тырналар жерді. И обиделись, и рассердились. Сондай болды да. Окей, возьмете младшую абысынку.
Да, и до сих пор обижена. Да, да. Окей. Ага. Вы? То, когда вы только сказали выбрать маму. Ну, не обязательно. Нет, я просто вспомнила на прошлой неделе, слово за слово, я маме сказала, что когда папа болел, я писала ему, как я люблю, и я хочу, чтобы он быстрее выздоровел. И ждала ответ на СМС, и он ничего не ответил. Я прям в конце не смогла до конца сказать, я заплакала, почему так он сделал. Ну, хотя бы можно было написать, да, там, все хорошо, спасибо. И мама сказала что в ответ, что на все это время она в угоду папиной карьеры отдала свою молодость, свою карьеру. И все было, чтобы все у него было хорошо. И свою тоже боль рассказала. И знаете, вот здесь казахское слово «сусид кенди баста». Вот это вот какая-то большая обида, которая вот просто упала, вот просто грохнула. И сейчас у меня такое, знаете, вот сердобольность к маме появилась, то что я вот понимаю, как это тяжело, потому что я сама, если бы так, не готова была бы так отдать всю себя в угоду жизни другого человека, потому что папа был авторитарным, и, наверное, она говорила, что потому что ее так воспитали, потому что она женщина, а женщина должна быть за мужчиной, что она, чтобы он для него Кстати, вот почему, может быть, вы ищете всякие поводы не работать и на работу не выходить. Вам тоже надо следовать примеру мамы. Не свою карьеру строить, а супругу помочь построить его карьеру. Возможно. Но я на самом деле внутренне это сознательно вы так этого. думаете. А вот нужно искать тогда, раз вы сейчас к этому пришли. Все, что мы сегодня говорим, связано с вашей первой идеей. Возможно, да. Возможно, да, у меня была вторая идея. Да. Какой-то вот мамин месседж, нужно найти обеспеченного мужчину, чтобы поддержать его, чтобы быть его вот чтобы для него и за него. Вот так вот. Ну и тогда как? Папу берете? Конфликт с папой? Знаете, вот папа для меня закрытая тема, у меня, не знаю, какой-то барьер стоит. Потому что про умершего человека либо хорошо, либо ничего. На тренингах и на терапии совсем другое. Давайте возьмем. Давайте папу. Угу. А вы могли бы повторить вопрос? Человек, на которого вы обижены или рассержены. Чтобы еще одну песчинку или еще один камушек с вашей души снять. Чтобы вам все-таки по работе тоже сделать какие-то достижения. Я даже не знаю, сейчас. Например, бывшая жена. Не, я на нее как вообще не обижался. Мама. На маму тоже. А на кого я обижался, те уже давно в земле, и как бы я после последнего раза знаете, даже... мы и на умерших 33 года можем обижаться, да. И это мешает нам радостно жить. Не, ну после того, как мы в тот раз поговорили за счет них, я как-то вообще простил их. Угу. Друзья. Родственники. Ну да, есть родственник. Вот, все. Брат. Не брат, как правильно сказать? Мамин брат. Братишка. Ну, дядя. По-русски это дядя. Ну, по-нашему это брат все-таки. Вот он. Можно рассказать историю, да, почему я на нее злюсь? Ну, хотите, да, расскажите. Ну, потому что, как вам сказать, его когда-то выгнала бабушка с его семьей из дома. Он пришел к нам. Я ему отдал полдома. То есть дверь заделал, дверь вырубил, там полдома отдал. Потом он говорит, типа здесь в 2 комнатах мне мало, пока я себе дом куплю туда-сюда. Можно я у тебя вот там сзади дома фундамент есть, и материал есть, дом построю, там поживу, потом когда ты женишься, я в другую квартиру куплю, тебе это отдам. Я ему, согласились, мы ему дом там построили. Время приходит, потом дом продает и уезжает в Норвегию. И получается, этот дом теперь, полдома, который строилось с детства для меня, осталось кому-то. Вот, наверное, такая одна из подло поступил с вами, да. Это прям как в сказке. Терем-теремок, кто в тереме живет, да, и зайчик пустил лисичку и остался. Да, и сейчас мы даже дом поэтому продать не можем, потому что, как думали, дядька родной, мы
И дом, получается, сделали, участок сделали неделимый, а у нас участок 32 сотки. Поэтому сделали неделимый, и теперь не продать ничего не можно. И вот сидим здесь. Ну, это подлый шаг. Ну, как бы так. Да. Ну, обидно очень, конечно. Так. Что-то медиа уже барлық нені жауып тастаған сияқтымын, ештеңе шықпайды өйткені ешкімге реніш Подруги, друзья, жоқ ондай вообще. родственники. Родственники. Да бәрін жауып тастады. Нет, Шығара да. алмай. Мы должны успеть 2 упражнения выполнить, поэтому сначала кого-то. Жүретін, бірақ мен Брат, сват, у нас очень много людей, с кем мы общаемся. Семьяны енді мен туған қайнағам, біздің тура сол жаңағыдай жағдай үйімізден айырылып қалғанбыз солай. Ақшамызды алып кейін распискаларым бар ма деп бізді қайтадан не қылып солай үйімізден айырылып сондай жағдай болған. Тоже подлакину. Иә. Ну все, каждый взял своего человека. Так как у нас сегодня завершающее занятие, мы все-таки более позитивные упражнения будем выполнять. Если удобно, можете закрыть глаза и вспомнить. Вот при всей обиде, при всех тех подлостях, которые они вам совершили, это все-таки близкие люди. И вспомните, пожалуйста, 3 вещи, 3 слова, 3 события. В общем, какие-то 3 момента из общения с этим человеком, за что вы искренне и очень честно могли бы сказать спасибо. Сейчас придется как бы один глаз закрыть на подлость, на обиду. Мен айтайыншы. Да. Ол жақында қайынсіңлім екеуі Дубайға барып келді. Жана менің 2 ұлыма футболка, маған мынандай портмоне, жаңағы жолдасыма да футболка алып келіпті да. Соған риза болып қалдым да, каждыйымызды ұмытпай, хоть и соны алмай қойса да біз ренжімес едік, ол бізді ұмытпай соны алып келді. Ол бірінші. И біз ата-енеммен мен араласпай жүрген кезде ол маған жазып, жаңағы енеме екеуіңізді татуластырайыншы, бір жаңа кафеге шақырамын, сол жерге келіңізші сізде деп сондай өзі бірінші ұсыныс тастаған. Бірақ мен бармадым, бірақ соған риза болдым да, бізді татуластырғысы келді. Қайттан бірігейікші депші. И всегда жеңеше деп, үлкенсіз ғой деп сыйлап тұрады да. Ылғи да сәлем салып, сол жеріне риза боламын всегда. То есть 3 спасибо есть у нас. Да. Все, спасибо. Запомните сейчас, еще 2 шаг есть. Так, кто готов? Я благодарна отцу за то, что он умер, но он даже при своей жизни сделал все, чтобы после его смерти его семья жила обеспечена, чтобы что-то оставить, чтобы они не оставались ни с чем. То, что он думал наперед и знал это, я ценю за такую храбрость и качество. Второе, я ценю за его упорство. В такие 90-е, когда никто не открывал бизнес, что-то, но у него получилось. Он из ничего, продавая семечки, дошел до магазина, и это очень большой труд. Третье, я вот благодарна за характер, вот этот вот. Хочу и все, вот, имеется в виду доходить, вот, желание, да, желание достичь в жизни большего у меня. Да, в этот период у него не хватало времени на семью, но вот то, что позитивное, то, что от него осталось, вот я могу. Материальный фундамент. Да, то, что он сказал, что да, вот то, что вот бывает, вот, дух, когда вот, аппетит к жизни, да. Вот. То, что от него жизнелюбие. Жизнелюбие, да, то, что можно сделать, можно хотеть большего, чем у тебя есть. Я бы хотел сказать спасибо своему дядьке, то, что он защищал меня в детстве от остальных дядек, которые постоянно меня угнетали. То, что детскую мечту первую он воплотил в реальность. То есть
дал покататься на машине. Ну, это, ну, Да, как для говорится, мечта мальчишек любого это ребенка, да, да. да. И, наверное, за то, что я хотел всегда, как вам сказать, видел в нем как бы отца, что ли, которого мне не хватало. А что-то чуть конкретнее, вот именно как отцовская функция. Что он сделал или сказал, какой-то поступок, как отец? Он прислушивался ко мне, то есть к моим советам, то есть, да, и сам советовал, и к моим советам прислушивался, то есть Уважал, спрашивал у меня, да, уважал там, ваше как думаешь, мнение, вот так. да, уважал ваше мнение. Мен осы алдаған қайнағам дегенге мен алғысымды айтамын, өйткені бізді ауылдан Алматыға алып келді күйеуіміз екеумізді. Біріншіден, екіншіден алдап бізді нольге вообще үйсіз қалған кезде, бала шағамызбен үйсіз квартирада тұрған кезде біз күйеуіміз екеуміз өмірге деген план құрып үйрендік. Біріктік, екеуміз енді ары қарай жылжуды үйрендік. Одан кек алуды емес, ары қарай жылжуды үйрендік. Екіншісі сол күйеуіміз екеумізді былайша алдап кетіп жоқ кезде біз екеумізді бір-бірімізді таныдық сол кезде. Өйткені мен оны таныдым, мен ол таныды. Одан кейін үшіншісі ол мен ойлайтын сол одан кейін біз араласпайтын шығармыз уже болды деп, өйткені қатты өкпереніш болды, өйткені біз араласпаймыз деп ойладық, бірақ ол кісі кек сақтамайтын кісі да. Қазір спокойно араласып, мен олардың үйіне бара беріп, араларымызда ештеңе жоқ сияқты. Бірақ оның плюстары көп та. Минусы сол болса, біз одан плюс деп алдық, өйткені бір күйеуіміз екеуміз күресуді үйрендік. Ал минусы тек қана сол болды ғой. Сол минустан біз плюс жасадық та, а плюстары жаңа бізді алып келді, көп жаңағы бізге былай именно поддержка болмаса да бізге ол бәрібір поддержка, өйткені балаларым қазір соған қарай не қылады, андай атамыз деп не қылады, үлгі бола алады. Сондай ешқандай менде алғыстан басқа қазір сол кезде менде қатты өкпереніш болды, даже көргіміз келмейтін жағдайға жеттік. Бірақ қазір мен наоборот алғыс айтамын, өйткені біз өмірмен күресуді үйрендік сол кісіден. Өйткені бізді нольге тастады да, көтеріп бізді көтерді. Кинул в воду, и вы научились плавать. Біз тура солай болды. Окей. А теперь все идете за своими телефонами и приносите. Я сам. Ана жақта не өтіп жатқан шығар, мен телефон зарядкаға қалды. Көрейін ба? Снять видео. Поэтому краткое и четкое. 3, да? Я говорю вам искренне спасибо, или я объявляю вам благодарность за это, за это, за это. Жаңағы кісі... Обращение к нему, допустим, да? Келінім, наушин. Я не знаю, как вы обращаетесь к ней? Гульзада. А так как папы самого нет уже, вы будете обращаться к маме. Потому что я думаю, ей будет очень приятно. Все равно столько лет с ним прожила. А у вас он живой, здоровый, поэтому вы напрямую. Но мы просто, так как это съемки, мы это будем делать по очереди. Кто готов? Я готова. Да, давайте тогда. Так, вот видео. Қосылып тұр ма, же? Видео только вам нажать надо будет, да. Өзімді түсіру керек болмай, Да. Бану, сәлем. Саған алғыс айтқым келіп тұр. Өйткені үнемі менің жолымның үлкен екендігін ұмытпай, үнемі жеңеше деп сыйлап, тіпті шай қойғанда да мені бір саты төмен отырып, мені сыйлағаның үшін рахмет саған. Екіншіден, үлкен жаңағы елге саяхатқа барған күннің өзінде де бізді ұмытпай, менің балаларымды ұмытпай, тіпті мені де ұмытпай сыйлық алып келгеніңе үлкен рахмет. Жаңа үшіншісін ұмытып қалдым ғой. Өзім айтқанымды. Енеммен татуластырғым келді ғой, сол ниетіңе саған үлкен рахмет. Да. А теперь вы просто, так как у вас телефон не с собой, вы здесь наберите ее телефон
Пока с моего будете отправлять. Ой, я не помню ее номера. А, не помните. Я тогда вам передам. Тогда у вас так, готовы? Кто из вас готов? Давайте. Давайте тогда так. Я вам пока отправлю. Мам, я хочу сказать, что отец сыграл большую роль в моей жизни, в становлении меня как личность. И я благодарна ему первую за характер, хоть и иногда эта упертость мешает, но вот эта упертость мне нравится. Целеустремленность, да. Мне нравится то, что я целеустремленна как отец. Второе за то, что он может видеть все наперед и все учитывать. И то, что мы росли просто в благе, в хорошем месте, ели хорошую еду, это благодаря ему. Это благодаря ему. Тем, кто я есть сейчас, спасибо вам как личность. Просто благодарность. А сейчас вы этому эффекте и увидите. Все, вы отправляете маме. Пока мы другими делами заняты, вы отправляете маме. Так, пожалуйста. Саламатсыз ба ағай. Сізге менің алғысым шексіз, өйткені сіз Бақыт екеумізді Алматыға алып келіп, осылар өнсін деп Алматыға алып келдіңіз ауылдан. Екіншіден, сіз бізді Бақыт екеуміздің Саламатсыз ба ағай. Мен сізге алғысым шексіз. Өйткені сіз бізді ауылдан Алматыға алып келіп, осылар өнсін деп біздің болашағымызды ойлағаныңыз үшін сізге алғысым шексіз. Екіншіден, бізді Бақыт екеумізді біріктіріп, осы өмірге талпынысымызды күшейттіңіз. Сіз бізді үйімізді сатып, біз квартирада жүріп, бізді алдаған кезде біз екеуміз өмірге деген құлшынысымыз аса түсті. Екеуміз бірігіп, осы қазіргі жетістікке екеуміз жеттік. Ол да сіздің еңбегіңіз, сіздің арқаңыз. Үшіншіден, қазір сіз өте мейірімді жансыз. Менің балаларыма үлгілі ата болып жүрсіз. Әрқашанда біз сізді үлгі етеміз. Мен сізге балаларымның атынан, күйеуімнің атынан, өзімнің атынан алғысымды білдіремін. Сізге үлкен рахмет. Все, отправляете. А мне некому будет отправить? А где ваш дядя? В Норвегии. Ну, он же живой? Ну, мы с ним не общаемся. Я его ни номера, ни контактов. Окей, ну есть же какие-то другие родственники? Кто с ним общается? С ним никто не общается. Как никто не Ну, общается? потому что много кого так сделал и уехал. Какая-нибудь тетушка, там, не знаю, там, теща, кто здесь есть, с кем? Ну, может быть, какая-нибудь его теща здесь может быть. У него теща здесь есть, может быть, они еще общаются, но я с ней не общаюсь. Ну, это нужно вам, даже не ему. Угу. Вы сейчас можете снять видео, Угу. а потом поискать контакты и отправить тому человеку. Или теща пришлет его в WhatsApp. Сейчас WhatsApp у всех, и вы ему напрямую. 3 слова благодарности, да, нужно? Да, 3 фразы. Угу. Здравствуй, дядя. В первую очередь хотел бы сказать тебе спасибо, что когда я был маленький, у меня не было отца, что ты как мог, так заменил мне его где-то своими советами, где-то наоборот. Это во-первых. Во-вторых, хотел бы тебе сказать спасибо за то, что исполнил мою мальчиковскую детскую мечту. Может быть, если бы не ты, я так бы никогда бы не ездил за рулем. А в-третьих, спасибо, что ты всегда меня защищала от остальных дядек, которые постоянно мучили, пытались как-то чем-то на работу выгнать, отправить. Он меня всегда защищал, говорил. Вы. Да.
Спасибо тебе за все. Надеюсь, что у тебя все там хорошо, что дети твои выросли. Я скучаю. Окей, тогда получается у нас только 2 человека могут отправить, а у вас запоздалые были. Окей, это упражнение, пока вот мы ждем обратную связь. Третий теперь шаг, пожалуйста. 3 спасибо самому себе. Объявите 3 спасибо самому себе за последнюю неделю. Извините, за то, что последнюю неделю, за поступки последней недели. Я не знаю, за что вы хотите сами себе за последнюю неделю объявить благодарность. Мен айтсам ба? Я. Мен өзіме алғыс айтамын. Біріншіден, өз-өзімді таба білгеніме. Өйткені тапқанда өзімнің семьямдағы орнымды таптым. Әйел, нәзіктік, кішкене күйеуден төмендеу, сол орнын таптым. Сол үшін өзіме алғыс жариялаймын. Екіншіден, өте мейірімді ана болғаныма. Үшіншіден, қазір енді бұрын күйеуім андай жақсы сөздер айтпайтын, қазір мен саған алтын алып беремін, өзінің аузынан шыққан. Ол алып берген жоқ, бірақ мен оған жақсы әйел болған үшін өзімді жақсы көремін и алғыс айтамын. И одан кейін жақсы қыз болғаным үшін, ата-анама жақсы қыз, мейірімді қыз, ешқашан әке-шешемен ұрсып, ешқашан олардың көңіліне келетін сөздер айтпағанмын. Сол үшін өзімді жақсы көремін и алғыс айтамын өзіме сол үшін де. Вы как-то все объединили. Пока задача была за последнюю неделю. Өйткені осы уақытта өзімді прям не қылдым. Все объединили. Иә, өйткені өзімді қалай. Окей. Ну тогда и всем другим. Хотя мое задание звучало 3 спасибо за последнюю неделю, 3 спасибо за последний месяц, 3 спасибо за последний год и 3 спасибо за всю жизнь. Ну, может быть, хотя бы наши слушатели, зрители, они выполнят все это. За последнюю неделю бөлемнің свадьбасы болды, ешкім бармады да. Көп туысқандарымыздың бір 90% бармады. Бірақ мен поддержка болып сол тойға жолдасымды да үгіттеп бардым өзімше. Соған рахмет айтам өзіме. Екіншіден жолдасым тойға прям сол Шелек қаласына барды да обратно қайтып кетті. Жұмыс істеуім керек, мен күтіп тұр, болды, ана жерде 100 мың түседі, 50 мың түседі маған деп. Мен тойда уақытымды өткізгенде сен өзің бара бер, қатыса бер деп. Басқа кезде болса мен сөре шу шығарып, жылап, скандал болатын еді, бірақ бұл жолы жарайды барсаң баршы, ақшаны тастап кет, главный деді, жібердім, соған рахмет. И өз-өзімді жеңіп, спортты қолға алдым да. Спорт инвентарь сатып алғам, бірақ соны қолданбай жүргем, енді бастадым да, прям күніне. Сол үшін өзіме үлкен рахмет, скоро арықтаймын. И за последний месяц? За последний месяц здесь за последний... Туысқандарымның барлық қуаныштарына баратын болдым да, жаңағы жолдасым жағынан. Прям қалыспайшы. Бұрын енем үйіне барғым келмейтін, просто так барғым келмейтін да, күйеуім соны қалайтын, мен барғым келмейтін. Қазір с легкостью, с радостью. С радостью болмаса да, с легкостью барамын. И бұрынғыда елдің көзіне жақсы көрінейінші деген кішкене басылып, прям 100% емес, бірақ басылып. Более естественно ведете себя. Сол бұрын лишь бы мен жақсы көрсе екен деп тұратын, ол басылды. Окей, за последний год? Ол мен 3-ші баламды дүниеге әкелдім. Өзіме сол үшін рахмет айтам. Даже за последний год бір күйеуімді угнетать етуге қойдым да. Біз квартира, съемный квартирада тұрамыз, неге бізде үй жоқ деп сол нәрседен арылдым. И сіздің алдыңызға келдім. Я так давно этого хотела. Целый год мечтала и попала. И за всю жизнь 3 спасибо. За всю жизнь.
менің мамам сияқты, өзіме айтуым керек па? Сами себе. Өзіме, мен өзіме алғыс айтамын, что мен жаңағы барлық салада өзімді байқап көрдім. И официантта болдым, и полда жудым. Мен істемеген жұмыс қалмады. Барлығын көрдім, сол үшін мен любой жерге кіріп кете аламын да, сол үшін өзіме рахмет. И жолдасымды таңдағаным үшін. Қанша жас жігіттер болды, бірақ соның ішінде именно өзімнің жолдасымды таңдағаным үшін өзіме алғыс айтамын. Верный выбор. И именно өзімнің әке-шешемнің семьясында дүниеге келгеніме өзіме рахмет айтқым келеді, что менде әлемдегі ең жақсы мама. Сол үшін. За последнюю неделю хотел бы сказать, похвалить себя за то, что сдержал свое слово перед сыном, исполнил, отметил его день рождения, как он хотел именно. Это во-первых. Во-вторых. Окей, за месяц. За месяц? За месяц то, что научился, то, что маму вылечил, сам вылечился, это в одно свидание. Научился ставить уколы, даже капельницу научился делать. Еще что? За год. За год? А за год даже не за что себя похвалить еще. А за всю жизнь? За всю жизнь, если за всю жизнь. То, что никогда не ломался, никогда не начинал пить, потреблять какие-то наркотические вещества. Всегда старался вести более здоровый образ жизни, это раз. То, что никогда за свою жизнь серьезно ни на кого не обижался и не был конфликтным. И умеете прощать. И за то, что я люблю всех, кто окружает меня. Добрый человек, да. За последнюю неделю я хвалю себя в том, что можно я этим ремарку сделаю. Вот один раз я должна была что-то убраться. Я хотела, как всегда, сделать все за себя, взять всю ношу на себя и казаться классной. И я сказала, стоп, а я не хочу казаться классной, я хочу, чтобы мне помогли, я хочу попросить помощи. И мне не нужна чья-то благодарность. И я поняла, что я научилась не быть жертвой. Вот я сейчас все сделаю, и мне скажут, что я какая хорошая. Вот это вот ушло у меня. Я всегда ловлю себя, когда я хочу быть хорошей. Не просто быть хорошей, а во вред себе именно. Теряя во вред времени своей, настроению, всему. Второе, я научилась, когда меня критикуют, что-то говорят, я всегда думала, может быть, это ко мне касается, всегда на свой счет принимала. Я говорю, это может быть не так, не беру сейчас насколько-то, не углубляюсь в каждое слово, которое мне люди говорят. Потому что я всегда искала второй подтекст или смысл, почему они мне так говорят. Более расслабленно научилась относиться, я благодарна себе за это. За месяц я благодарна, что я сейчас больше в диалоге с мужем, я больше не попадаю в эти детские отношения, когда меньше обиды, я прям беру себя и садимся и обсуждаем. И да, это как-то, когда ты обижаешься, это такой кайф, все, я обидела, и такой гормональный, не знаю, такой кайф бывает. Да, я лишилась от этого кайфа, когда ты обижаешься, и кто-то хочет вымолить прощение. Наверное, я это обожала, когда я обижаюсь, и мне хотят вымолить прощение, я отказалась от этих чувств. Это садистическое удовольствие. Наверное, да, вот такое. Я понимаю, что это неправильное, и сейчас я стараюсь корректирую. А в принципе, за год я благодарна, что я открыла себе через ребенка, что бывает то, что я отошла дальше от матери и поняла то, что я принимаю ответственность за свою жизнь и за своего ребенка, и хочу уйти от этих конфликтов и не держаться за них за грузом. Я поняла, что я принимаю и просто хочу идти дальше. За жизнь я хочу себе сказать спасибо, что меня метало туда и сюда, но в этот момент я не сломалась. Всегда я честно хотела, чтобы... Элементарно я просто хотела признания, чтобы
говорили мне, что я хороший человек, что меня любили. Я понимаю, что и могло бы это пойти в неправильное русло, какую-то зависимость, но я переборола, я дальше иду, развиваюсь, я никогда не остаюсь вот тем же, что и вот сейчас. Я хочу еще больше, я учусь, обучаюсь, ищу что-то новое, делаю свою жизнь интереснее, насыщеннее. Я благодарна себе, что я такой человек, что, да, вот именно хочу большего, хочу видеть жизнь в разных оттенках. Я благодарна себе за это. Окей. Ну что ж, завершаем свою работу. Почти 2 месяца, да, растянулась наша работа. И с какими чувствами уходите, с какими выводами уходите. И вы знаете, что все 5 сессий будут люди смотреть, поэтому вы можете выводы для себя, чувства свои, с чем уходите, но, возможно, вы уже имеете право дать какие-то советы тем, кто будет вас слушать и видеть. Минуту-другую каждому из вас. Я под одним видео, под вашим постом прочитала, что один мужчина, по аватарке видно, что это взрослый мужчина, сказал, что не надо в психоанализ, все лишит религии. И понимаете, я какой-то подростковый период была в этой религиозной и думала, что это меня решит. Я думала, все в религии, надо найти Бога, который нужно верить, нужно следовать. Нет, нужно все ответы внутри тебя. Если вот найдешь именно вот это все пазлы, когда сводятся, все решаемо, все в нас, и все мы притягиваем. Все, что-то у нас есть, это плод наших мыслей, действий и даже наших бессознательных побуждений, я бы сказала. И надо искать, что же бессознательные побуждения, которые тебя ведут назад и делают твою жизнь несчастливой. И вот этот груз, главное, что вот я думала, что тяну 2 чемодана, и теперь это маленький багажник. Вот я могу в этом сказать, что вот груз ушел, вот груз. Жалеть себя и груз. Я могу сказать, что я оставила это. И благодарна за это вам, за все, что произошло в моей жизни в последние 2 месяца. Да. Ну как, хорошо, пока. Мен 16 жасымнан бастап намаз оқыдым да, бірақ намаз оққан кезде де ешқандай бір сол жасаған әрекеттерімнен ләззат алған емеспін да. Құдай бар екенін білем, бірақ оны сезінбейтінмін да. Өйткені мені әпкелерімнің бәрі сонда религиозный интернатты бітірді. Мамам соларға қарап, сен де оқуың керек, сен де жабық киінуің керек деп мені бүйтіп алып келе берді соғаншы. Оның кінәсі жоқ, егер мамам кінәсі жоқ қой, бірақ мен мамамның көз алдында күшті болып көріну үшін мені жақсы көрсін деп, мамам өкінбеймін, бірақ соның бәрін істедім. Намазды да оқыдым, жабық та киіндім, бәрін тек мамамның махаббатын алу үшін ғана істедім. Кейін қазір түсіндім да, дінді енді түсініп келе жатырмын. Өзімді түсіне бастаған кезде барып дінді түсініп, оған дейін менде бәрі автомат түрде, 5 уақыт намаз да, орамал, бәрі автомат түрде болған екен. Ол маған керек емес кезде келген екен да. И мамамның бір сөзінде соңғы осы әңгімемізде айтып қалды, сен сол кезде дін болмағанда, намаз болмағанда, сен жаман жолға түсіп кететін едің деді да маған. Ол маған қайтадан ауыр соққы болды да. Айта алмай жүрмін бетіне, мама, мен дін болмаса да, намаз болмаса да, менде мама сана бар. Мен басқа адамдардан, тіпті де жануарлардан айырмашылығым менің саналылығым ғой деп. Сенің көз алдында мен тақуа болып жүреді, бұлай барып ойма келген істеуге менде қаншама мүмкіндіктер болды, сондай достар да болды да менде. Бірақ мен ол маған керек емес екенін білдім. Соны мамам әлі мойындамай жүрші. Сен дін ғана ұстады деп. Конечно, дін де әсер етті өміріме. Бірақ айтқым келеді, адам бірінші өзін түсінген кезде, өзімен өзі жақсы болған кезде, барлығы 100% өзгереді. Дінге де көз қарасың, айналадағыларға да көз қарасың, өзгереді. Осы уақытқа дейін мен аяғым ауыр кезде 4 ай бойы
4 ай емес, даже 6 ай бойы жеке терапиядан сіздің оқушыңыздан өттім, Райхан ханымнан. Ол кезде как поддержка болды. Маған түрлі диагноздар қойды. Ойбай, 6 айында туасың, 5 айында туасың. И ол кісі маған прям күшті не болды да, бір мені былай ұстап жүрді. Поддерживающий терапия болды да мендеші. Ол босанғанға дейін. Босанғаннан кейін мен как ол кісіні признавать етпей кеттім, мойындамай кеттім ше. Ол әлсіз көрініп қалды уже маған ол кісі ше. Маған одан да мықты білетін маман керек, ары қарай кіргім келеді енді деп. И мен осы терапияға келдім ше. Прям 100% өзгертемеймін, бірақ өмірге деген көзқарасымның 40% точно өзгерді. Ол ең бірінші адамдардың өміріне қызыға бермеу. Әр жерге басымды сұғып көріп, анада күшті болса қызғаныш туатын, мынада прям біреу нәрсе жаман болып жатса қуанып тұратын, ах сен неде жаман екен ғой деп. Ал қазір ешқайсының өмірі қызық емес. Сол үшін рахмет. Мен бұл жерге келмей тұрғанда бір сіздің бір постыңыз бар еді ғой, жаңа бір құстың анау қараңғы түнектен шығып құс жан жағына қарап қайда ұшарын білмей тұрған. Мен өзім солай болған екенмін, өйткені сол постыңызда көрген кезде мен өзім сақ ете қалып, жаңағы мен неге сонша жан дүнием тынышталмай айғайлай береді. Сондай соңғы сізге келмей тұрғандағы менің жан дүнием сондай болатын. Айғайлай береді, жаңағы бірақ бүйтіп қарасам, балдарым да бар, күйеуім де бар, үйім де бар, бәрі жақсы, бірақ жан дүнием тыныш таппайды, айғайлай береді. Сол кезде енді білмеймін, сондай уақытта мысалға мен сізді бұрыннан көретін, бірақ білмеймін, тек қана сізді көретін, телевизордан көретін, ол кезде телефон жоқ. Содан көре беретін, білмеймін, өзі солай болады. Сөйтіп осы топтық терапияны көрген кезде бір қатты келгім келді, болды, бәрін ұмытып, болды, бәрі жаңағы енді өмірімді өзгерткім келді. Ал мен осыға дейін болды, мен 45-темін, болды, өмір бітті. Өйткені мен жетем деген жетістікке жете алмадым, болды, енді ары қарай жете алмаймын деп сондай болады. Мен жан дүнием айғайлай береді, жетістікке жете алмадым жаңағы. Мен армандаған мамандық емес, вообще басқа салада жүрдім да. Бірақ жан дүнием айқайлай береді. Неге екенін білмеймін, ашулана беремін, айқайлай беремін. Бірақ өзім бір ешкімге көрсетпейсің, бірақ сөйтіп сіздің топтық терапияңызға келдім. Топтық терапияға келген кездегі мен өзімді таптым, жан дүнием тынышталды. Біріншіден сізге алғысым шексіз. Өзімді тапқаныма қуаныштымын, жан дүнием тынышталды, өзіме не керек. Сіздің топтық терапияңыз маған жол көрсетіп жатырған сияқты да. Мен қазір қай жаққа баратынымды, мен осы қай жақтан келіп қай жаққа баратыным қазір мен жолым өзіме көрініп тұр. Бәрі өзіме байланысты. Мне кажется, вы еще на курсы записались. Өйткені мен уже білемін, алдыма мақсат қойып қойдым уже, мен соған жетемін, өйткені мен кеш қалмаппын. Мен 45-ке келсем де, мен әлі өмірім алды екен. Мен ары қарай өзім үшін талпынсам, мен өз арманыма, өз мақсатыма жете алады екенмін. Мен соны түсіндім. Сіздің 4 кездесу, 5 болса да, мен 4-еуіне қатыстым. Бірақ 4 кездесуден білмеймін, соншалықты бір мен күш алдым, жан дүнием тынышталды, тазалды, өзімді ести алдым. Мен сол үшін сізге алғысым шексіз. Мынау армандар орындалады десе мен сенбейтін едім, бірақ мен бар арманым сіздің алдыңызға келсем, бүкіл менің өмірім өзгеретіндей болған еді, бірақ действительно сондай болды. Сізге алғысым шексіз. Теперь вы надолго со мной. Это курсы на основе психоанализа. Окей? Я посоветовать никому, конечно, ничего не могу. Могу единственное сказать, не бойтесь, это не страшно, можете приходить. С какими чувствами? Ну, с чувствами, наверное, неоконченности. То есть такие же чувства, как у меня с работой всегда бывало. Я открываю свой бизнес, у меня все идет, бешеные доходы. И вот когда пик начинается у меня, раз все прекратилось, вот так же и сейчас, вот, неоконченность. Да, но почему не окончено? Здесь как раз-то мы с вами уже говорили на эту тему, что у вас у всех есть возможность пойти вот этим дружным малым составом, влиться в другую уже действующую малую группу в неделю раз. И, конечно, вам, вы же позже всех пришли, и вам как раз и всем остальным
нужна регулярная групповая терапия. Вы уже к этой форме работы привыкли. Ну, вам скажу честно, я когда отсюда ухожу, я сюда возвращаться уже не хочу. Ни вас, никого из вас видеть я даже не хочу. Это, видите ли, дело в том, что вы все еще приходите к нам в черной футболке, и о том, что вам как раз-то очень глубинная работа нужна. Возможно, и не только групповая, а индивидуальная. Здесь вам мешает снять свое сопротивление, снять черную краску, то, что вы мужчина. А в нашем обществе стереотип такой: мужчина не плачет, мужчина только огорчается, мужчина должен показывать, что он сильный. Но мужчина из такой же крови, из такой же плоти, что и женщина. Мужчина тоже человек, у него есть душа, и душа страдает. Но это, конечно, вы сами решаете. Потому что все равно потихонечку вы дойдете туда, куда нужно, даже если сейчас вы и сопротивляетесь. Но это внутренняя работа. Женщины, да, они, во-первых, начали с самого начала. Знаете, ваша душа – это как пластилин. То есть у женщин душа мягче, пластилин быстрее размещается, у вас он застывший. Поэтому вам, в отличие от других, нужно больше времени. Но вы все-таки здесь пришли, слово сдержали, да, договор есть договор, дошли до конца. И я благодарна каждому из вас, что вы дошли до конца. Это вообще-то очень смелый поступок, и я считаю, что вы мои единомышленники, вы моя команда, потому что всему Казахстану, и не только Казахстану, потому что мы работаем тут на 2 языках, вы показываете пользу психоанализа, да, как вы говорили, что самопознание. Если вы познали себя, вы можете познать другого, а значит найти общий язык. То есть я считаю, что через психоанализ к здоровью и счастью может прийти каждый. Всем спасибо.